Сәлем достар, сіздермен бүгін 2-ші сыныптың 121-ші сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы көп бұрыштардың қоршаған ортадағы заттар бетінің қабырғаларын өлшеу. Бірінші есеп практикалық жұмыс. Үш бұрыштардың қабырғаларын өлше. Олардың барлық қабырғаларының ұзындықтарының қосындысын жаз. Қосындылардың мәнін есепте. Әрбір үш бұрыштың қабырғаларын сызғышпен өлшеп шығамыз. Олардың ұзындықтары: бірінші үш бұрыштығы 1 сантиметр, екінші қабырғасы 1 сантиметр, үшінші қабырғасы 1 сантиметр болды. Енді осы үш қабырғасын бір-біріне қосып шығамыз. Олай болса, 1 сантиметрге қосамыз 1 сантиметрді. Және оған қосамыз 1 сантиметрді. Сонда үш қабырғасының қосындысы 3 сантиметр болады. Енді екінші үш бұрыштың қабырғаларын өлшеген болсам, оның бір қабырғасы 2 сантиметр, екінші қабырғасы 2 сантиметр, үшінші қабырғасы 2 сантиметр. Олай болса, 2 сантиметрге қосамын 2 сантиметрді, және оған қосамын 2 сантиметрді. Сонда жалпы ұзындығы 6 сантиметр болады. Үшінші үш бұрыштың қабырғалары, оның бір қабырғасы 5 сантиметр, екінші қабырғасы 4 сантиметр, үшінші қабырғасы 3 сантиметр. Олай болса, 5 сантиметрге қосамын 4 сантиметрді, оған қосамын 3 сантиметрді. Сонда жалпы ұзындығы 12 сантиметр. Келесі екінші есеп практикалық жұмыс. Төрт бұрыштардың қабырғаларын өлше, олардың барлық қабырғаларының ұзындықтарының қосындысын жаз. Қосындылардың мәнін есепте. Бірінші төрт бұрыштың ұзындығы 3 сантиметр. Олай болса, қарама-қарсы қабырғасы да 3 сантиметр болады. Және ені. Енін өлшейтін болсам, 2 сантиметр, және 2 сантиметр. Олай болса, 4 қабырға болды, 4 қабырғасын бір-біріне қосып шығамыз. 2 сантиметр қосу 3 сантиметр, және қосамыз 2 сантиметрді, және қосамыз 3 сантиметрді. Жалпы сонда 10 сантиметр болады. Енді екінші төрт бұрыш, оның қабырғаларының барлығы бірдей болып тұр. Олай болса, оның бір қабырғасы 1 сантиметр, екінші қабырғасы 1 сантиметр, үшінші қабырғасы 1 сантиметр, және төртінші қабырғасы да 1 сантиметр. Олай болса, 1 сантиметрге қосамын 1 сантиметрді, оған қосамын 1 сантиметрді, оған қосамын 1 сантиметрді. Сонда жалпы 4 сантиметр болады. Енді төртінші төрт бұрыштың қабырғаларын өлшейік. Оның бір қабырғасы 2 сантиметр, екінші қабырғасы 4 сантиметр, үшінші қабырғасы 4 сантиметр, төртінші қабырғасы 2 сантиметр. Олай болса, 2 сантиметрге қосамын 4 сантиметрді, оған қосамын 4 сантиметрді, және қосамын 2 сантиметрді. Сонда жалпы 12 сантиметр болады. Келесі үшінші есеп практикалық жұмыс. Партаға математика оқулығын қой, парталасымен бірге оқулық мұхабасының ұзындығын сантиметрмен өлше. Мұхаба бетінің барлық қабырғаларының қосындысын жаз, және оның мәнін тап. Мен кітаптың бейнесін көрсетіп қойдым, оның жоғарғы бөлігіндегі және астыңғы бөлігіндегі қабырғаларының ұзындығы 17 сантиметрден болды. Ал екі жанындағы қабырғалары 24 сантиметрден болды.
Олай болса, қабырғаларының қосындысын анықтайық. Сонда 17 сантиметр қосу 24 сантиметр қосу 17 сантиметр және қосу 24 сантиметр. Жалпы барлығын қосатын болсақ, 82 сантиметр болады. Жауабы 82 сантиметр. Келесі төртінші есеп, кестедегі сандарға амалдар қолдану керек. Бірінші кестедегі сандар 2, 4, 5. Бұл сандарды 5 есе арттыру керек. Есе арттыру деген бұл көбейту деген мағынаны білдіреді. Олай болса, 2-ні көбейтеміз 5-ке. Сонда тең болады 10-ға. 4-ті көбейтеміз 5-ке. Тең болады 20-ға. 5-ті 5-ке көбейтеміз. Сонда тең болады 25-ке. 18, 21, 27 деген сандарды 3 есе кеміту керек. Есе кеміту деген бұл бөлу деген мағынаны білдіреді. Олай болса, 18 бөлу 3. Бұл тең болады 6-ға. 21 бөлу 3. Бұл тең болады 7-ге. 27 бөлу 3. Бұл тең болады 9-ға. Келесі 5-ші есеп практикалық жұмыс. Торкөз қағаздан суреттегідей фигураларды қиып ал, осы фигуралардан 4 бұрыш және 5 бұрыш құрастыр. Бұл жерде өзі 4 фигура бар. Оны қиып аламыз да, бір-бірімен құрастырған кезде 4 бұрыш және 5 бұрыш шығуы керек. Енді мен мына жерде тұрған 3 бұрышты 4 бұрыштың жанына әкеліп қоя саламын. Сонда құрастырылған кезде ол осылай тұрады да, 5 бұрыш пайда болады. Міне сонда мынау 1-ші бұрышы, 2-ші бұрышы, 3-ші бұрышы, 4-ші бұрышы, 5-ші бұрышы. Олай болса, бұл 5 бұрыш деп аталады. Енді 4 бұрышты құрастыру үшін осы жердегі 2-3 бұрышты пайдаланамыз. Оларды бір-бірімен қоса салатын болсақ, 4 бұрыш пайда болады. Сонда мынау 1-ші бұрышы, 2-ші бұрышы, 3-ші бұрышы және 4-ші бұрышы. 4 бұрыш немесе шаршы. Келесі 6-ші есеп теңдеулерді шеш. Бірінші теңдеуде x-ті анықтау үшін 6-ны 3-ке бөлеміз. Сонда x тең болады 2-ге. Енді орнына қойып тексереміз. x-тің орнына 2-ні қоямыз. Сонда 6 бөлу 2, бұл тең болады 3-ге. Теңдеудің екі жағы да 3 тең болады 3-ке. Келесі теңдеуде бірінші 60-тан 14-ті азайтып аламыз. Сонда а азайту 27 тең болады. 60-тан 14-ті азайтсам 46 болады. Аны анықтау үшін 46-ға 27-ні қосамыз. Сонда а тең болады 73-ке. Енді аның орнына 73-ті қойып тексереміз. Сонда 73 азайту 27 тең болады 60 азайту 14-ке. Сонда теңдеудің екі жағы да 46 тең болады 46-ға. Келесі 7-ші есеп сызбалар бойынша амалдарды орында. Бірінші сызбада 76-дан 41-ді азайтып аламыз. Сонда тең 35 болады. Олай болса, сұрақ белгінің орнында 35 тұрады. Енді 35-ті 5-ке бөлу керек.
сонда тең 7 болады. Сұрақ белгінің орнында 7 тұрады. Енді 7-ні 4-ке көбейту керек. Сонда тең 28 болады. Сұрақ белгінің орнында 28 тұрады. Келесі сызбада 18-ді 3-ке бөліп аламыз. Сонда тең 6 болады. Сұрақ белгінің орнында 6 тұрады. Енді 6-ны 4-ке көбейтеміз. Сонда 24 болады. Сұрақ белгінің орнында 24 тұрады. Енді 24-тен 12-ні азайту керек. Сонда тең 12 болады. Сұрақ белгінің орнында 12 тұрады. Сонда осындай өрнектер пайда болады. Келесі 8-ші есеп бөлме ішінен оқушы сызғышымен өлшеуге болатындай тік төрт бұрыш пішінді затты таңдап ал. Осы заттың барлық қабырғаларының ұзындығын өлше және оларды қос. Мен мысал ретінде дәптер алдым, оның қабырғаларын өлшеген болсам, жоғарғы бөлігіндегі және астыңғы бөлігіндегі қабырғалары 10 сантиметрден болды. Ал екі жағындағы қабырғалары 20 сантиметрден болды. Енді осы қабырғаларының қосындысын анықтау керек. Ол үшін 10 сантиметрге қосамын 20 сантиметрді және оған қосамын 10 сантиметрді және оған қосамын 20 сантиметрді. Сонда жалпы тең болады 60 сантиметр. Міне достар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақтарды көру үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.